Казахстан халықтың қауіпсіз, ыңғайлы өмір сүретін ордасына айналуы керек. Бұл ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың жолдауында айтылған маңызды мәлімдеменің бірі. Сарапшылар бұл ақпараттар мемлекет басшысының халықтың жағдайымен таныс екенін айқындады дейді. Мемлекет бәрімізге ортағы, қоғамдағы ізгілік қағидалары, қауіпсіз ортаны қалыптастыру тек мемлекеттік қызметшілер, құзырлы орган өкілдерінің ғана емес, азаматтардың міндеті. Я президент әрбір адамға алаңдаулы деді оқытушы. Қаншама адам жол апаттарынан қайтыс болады. Яғни бұл дегеніміз осының барлығында барлық заңдар бар, бірақ оның дер кезінде орындалып жатқан айта алмаймыз деп жатыр. Сондықтан бұл жерде әрбір азамат өзінің позициясын ұсыну керек. Мемлекет мен үшін несие алады емес, мен елім үшін несие аламын деген қасаң қағида әлі де өзектілігін жоғалтқан жоқ. Өз саласында мықты маман, өз айналасына ізгі адам бола білген, игілік принципімен жүрген қарапайым жандардан мемлекет құралып гүлденеді. Президенттің айтқысы келгені осы дейді ұстаздар. Президент өз жолдауында менің мақсаттарымның бірі Қазақстанды қауіпсіз әрі жайлы елге айналдыру. Ол үшін құқық қорғау органдары мен бірқатар жауапты мекемелерге азаматтардың қауіпсіздігін басты орынға қойып қамтамасыз ету жүктелді. Жыл басынан бері 1300-ден астам адам жол апатынан қайтыс болып, 16 мыңнан аса азамат зардап шеккенін айтып алаңдаушылық білдірді. Лаура Сарман, Нұрберік Тұрғынзиан Әбілазиз, жаңалықтар.